Пенсиядан шыққаннан алдым Димашты. Бір үйде тұрдық, бәріміз. Олар күндіз сабағында болады, Света. Бесікке тербетіп, бесіктен шығарып алғаннан кейін атасы мен әжесінің ортасында жатты, 10 жасқа дейін біздің қасымызда. Кейде ауырып қалғанда шылайды түнде мықты. Сонда олар естиді да, Қанат пен Света келеді, мама сен демал ол, біз алып кетейік деп. Бір-екі рет берген мен оған. Содан бәрібір ұйықтай алмайды екенмін. Димаш жоқ болғасын қасымда. Содан кейін мен айттым, сендер лучше ұйықтай беріңдер, мен өзім Димашты қасында қағып арқасынан сөйтіп жатпасам ұйықтай алмаймын деп. Ол өз ерке, қазірде де ерке, сондай еркін. Оған ешкім кеймейді да, өзі сол қабағыңа қарап отырады. Сосын әзіл қой. Жаңа ойнап отырып айта береді. Қазірде де бар, ол мен айтамын, ол түсінбей қалар адамдар сөйтіп әзіл емесейші. Әзіл деп бастайды, сол әзіл деп айта береді, өзі мінез сондай. Бұлай мейірімді, қайырымды, қасындағы жүрген адамдардың бәріне көмектескісі келіп жүреді. Сол мектепте оқып жүрген кезінде де сол бір күні сабаққа өзім алып баратынмын ылғи. Сосын ашық сабақтарына қатысатынмын. Ата-аналар жиналыс болғанда бара алмай қалдым да, сосын Светаға айттым, сен барып жаңағы Соқыпен апайларын елгейді екен деп. Ол сабақ болып жатқанда кірген ғой енді. Сосын апай айтыпты енді, мені біз алып барамыз, біледі, бірақ енді мұғалімі енді біліп тұр ғой енді, ата-анасының өзінің тура шешесі деп, мамасын. Сол ойбай, мынау деген Димаштың 2-ші класс оқып жүр деймін сонда. Мамасы бұл деген өлең айтады, телевизордан көріп жүрсіңдер ғой деп айтқан екен. Сонда Димаш ең бірінші партада отырады. Тұрыпты да келіп, апай сөйлеп болғаннан кейін, қолынан тартып ұстап, апай бұл менің мамам емес, мамам мені 47-сінде туған. Мен айтам ғой, мен 47-сінде тудым. Сосын мен айтам ғой, мен жаңағы 47-де тудым, бұндай бала деген жақсы баланы бұлар қайдан тусын, менен бөтен ешкім туа алмайды деп бұлға сөйтіп еркелетіп отырамын ғой. Соны шын мәнінде көпке дейін білмей жүрді ол. Жоқ, бұл деген менің апам, бұл деген Света апа, менің мамам деген үйде, мені 47-сінде туған, мендей баланы туа алмайды бұлар деп айтып берді. Қызық. Кетті ғой, енді осы арадан өзіміз шығарып салдық, 2 январь күні. Кетті, көреміз деді мамам, әйтеу 1 айдан кейін болмаймын шығар. Сосын негізінде 4 айдай болу керек, өтіп атырсақ. Бір әнші кетіп отырады, оның орнына бір әнші келіп отырады енді. Бірақ мен деген оны өзіме сенімді, мен деген жеңем деп сөйлейді. Өзі ылғи сөйтіп айтады. Ана неге ылғи конкурстарға баратында сөйтіп айтатын өзі ылғи. Мен айтам, құрсын асылға айтпашы деп. Ой, жоқ, мама, мен деген жыртам ғой деп қояды, ылғи өзі сөйтіп сөйлейді өзі. Славянский базарға барам деп жүрді. Онда мен үйде осында қыстай дайындалды. Қыстай төмен ұйықтамайды ғой, ананы қосып қояды, не деді. Бейтім құрсын ұйықтасын, ертеңгісін сабаққа барасын. Жоқ, мама, мен ана қатысатын әнші. Онда қатысатын әншілердің бәрі белгілі болады екен ол уақытта. 29 ба, 26 ма, сондай әнші, солардың бәрін изучать етті ғой. Қалай айтады, қандай әндер айтады, олардың дауыстары қандай. Сонымен салыстырып, солай дайындалды. Әйтеуір қатысқанның өзі де күшті ғой деп сөйткен, жоқ, мені орын алам дейді ғой, өзім білмеймін, салыстырып білді ме әлде. Содан солай орын алып, ендікі жаңағы биылғысын айтатын болсақ, биылғыға барам деп жүрді ғой енді соған. Мама, бұдан мен шығып кететін болсам, мен деген дүние жүзінде шығам дейді ғой, алғай құрсын сен осы қойшы. Мен айтам, қойшы, сен де әлемді айтып, әлі қайда саған деген. Жоқ, мен әлемді, мама, мен 2 жыл уақытым қалды, мен сол уақытта әлемнің бойында тұғым керек дейді. Құдай аузына сала ма, білмеймін, әлі өзіне алдына қойған бағыты ма солай. Бұлардың контрактысы бойынша бірден айтпайды екен. Кейін барып айтады өздерінің телевизиясын. Бұлай естіп, телефонмен сөйлесіп отырдық. Бірақ айтпаңдар дегесін ештеңе айтпадық. Сосын жаңағыдай бірінші орын алдым дейді ғой. Бірінші орын алдым, мама деп маған көріп отырды ғой, бірінші алған несін. Ол алып өзі сондай тәрбиесі сондай ғой, мен үлкен кісілерді сыйла дейміз ғой, өзі алып кубогын. Соған беріп жатыр. Сосын айтады, мен үй алдым мұны алуға құрсын, мама, үлкен кісіге бердім дейді. Кубокты. Содан бір кезде енді түн болып кетті, сағат 3-те ма сол уақытша. Сосын мен айтам, енді дем алайық, мададан күтіп жатырмыз деп жатсақ, бір кезде өзі WhatsApp-пен шығып тұр ғой, видеосымен. Содан видеоны қосып сөйлесіп жатырмыз, жылап жатыр, мен қуандым. Мама, мен бірінші орын алдым, мен папам екеуіңе арнадым осы жеңісімді деп жатыр. Содан жылап жатырсың, мамам жылай береді дейді. Соны түсіріп қойыпты бір жерде.
сол жаңағы сезімің қандай болды дегенде енді бірінші орын деп те айтуға қорқамын. Бірінші орын демеймін, әйтеуір қалып қоймай алдыңғы жерінде жүрсін енді деп сөйтіп сұраймыз ғой Алладан. Енді әйтеуір баламның тауы шағылмаса екен, енді әлі жас қой енді, бірақ әлем әншілері, мықты әншілер бар мама енді деп сөйтіп айтады ғой, сөйлесіп тұрамыз ғой қайта-қайта. Мықты әншілер олар деген, олар бір неде арена жинап жүрген 200-300 мың адам жинап отырған адамдар. Мен не ол ондай нем жоқ қой дейді былай. Сондай мықтылармен, мен айтам, сол мықтылармен сайысқа өзің қорықпай барып атқаның, соның өзі мықтылық. Енді ол орын алар, алмас, әйтеуір негізінен қазақ елін мойындатып жатыр, танытып жатыр біздің елімізді. Осы елдің әншісі екен деп танытып жатыр. Білмейтін елдер де болады екен, олар да біліп жатыр. Шетте мемлекеттердің жаңа өздеріңіз айтып отырсыздар, күшті әншілерінің барлығы жазып жіберіп жатыр жақсы тілектерін. Жаңағы телевизордан киносын ғана көретін біздің Чекичан деймін ғой. Сол өзі звондапты бір күні. Соны телевизордан көріп едім, кездесейік деп. Соны звондайды. Соны Қанат айтты, енді оған домбыра, сосын бір шапан апару керек деп. Соны үрімшіде жолдастары береді, арыстығы ғой, бүгін айтты, уже кешке, ертең кешке 3-те қабылдайды деді. Содан самолетпенен, домбыраменен жаңағы нені, шапанын беріп жіберген, ол курткасын беріпті, алып барған екен размерімен деп. Айтып жатыр, кейін мен оны өзіміздің неге музейге өткізем деп, ана куртканы деп. Соған бір жағынан қуанамыз, бірақ мақтанба деп мен айтам, сен мақтанып кетпе деп. Сен деген әшейін-ақ, не сен халық болмаса сен кімсің? Халқыңды құрметте. Сен өнеріңді жақсы көріп жатқан адам, сен де жақсы көр. Артық айтпа. Сол біздің тәрбиеміз. Ата-әженің тәрбиесі, қазақы тәрбие, мен айтам, ұрпақ бірлестігі, ұрпақ сабақтастығы, бірін-бірі тәрбиелеп жақсы көреді. Мен мысалы келінімді жақсы көрем. Балам беріп отыр ол маған. Ол да мамама деп, мен оның баласын бағып тәрбиелеп отқасын, жалғыз ол бір баласы емес, екі баласын да өзім тек бір жасқа келер келместен олар 3 айлығында уже концертке шығып кете береді, мен алып қала берем. Енді Димаш сол тамақты, үйдің тамақтарын жейді ғой, бірақ негізінен ол өзі нені жақсы көреді. Жаңағы ашқылты тамақтарды, қуырмашты жақсы көреді. Помидор, қияр, сосын морской тамақтарды жақсы көреді. Соны жақсы көретін еді, мен онша көп қиын болып жатқан жоқ деді маған. Бірақ бізге европейский тамақтар береді дейді негізінен. Кеше келгенде де сұрадым ғой, ет сағындың ба десем айтады. Етті де жейміз, бірақ сағынамыз дейді. Бірақ негізінен мен жейтін тамақтарды беріп жатыр деп сөйтеді. Тілге үйрену қиында. Кеше келгенде енді уже ертең бір ән айту керек, қытайша. Бүгін бір тамағы ауырып қалды. Бүгін айтып, тамағы ауырып қалған, мұрны бітіп қалған. Енді ұшы емделуге болыпты. Ал есін жаңағы өлеңдердің айтатын аранжировкалерін нотаға түсіруін түнде ғана берді. Кешеға түнде ғана берді. Ағылшынша айтты десе, ағылшынша жаттап үлгереді, қытайша болса, қытайша. Сол дайдауды қазақша әнді шетелге шығарсам деп қақсап жүріп, соны әйтеуір шаққа алды. Осыны айтам деп. Енді ол айтады, маған ұнайтын қыздар әркімге дейін құдай біледі қандай болатын. Қазақ тәрбиесі бар, үлкендерді сыйлай алатын, осы папа-мама ұнайтын қыз болса дейді ғой. Мен айтам, сен бір әнші қыздар өзің қасында жүретін. Сенің киіміңді дайындап беретін. Десем, маған әнші қыздың керегі жоқ. Баланы кім бағады дейді ғой. Өлемен сен баға бересің ба деп. Света маған десем, Света өз баласын бақпай жүргенде, мен баламды қайдан бақсын деп қойды. Сол сырласқанда. Сен үйленіп ал, институт бітіргеннен кейін үйлен. Сосын мен сендерді тәрбиелеймін. Енді олар жас адамдар үйленген күнде де жатсып қалады, бір-бірінің мінезі келмейді. Оған үлкен адамдар міндетті. Менің өзім ойымша, мен өзім сөйтіп ойлаймын, үлкен адамдар араласу керек. Көбіне олардан көп семьяда айырылып кетіп жатады ғой. Сол енелерде қарсы шығады. Ол баланы өзінің баласы сияқты тәрбиелеу керек, қарағым шырағым деп. Ана ұлына жақтаспау керек, келінді жақтау керек. Күле сал дегенде күле сал, қоя сал деп, ана балаңа да сен де қоя қойсайшы деп жаңағы сөйтіп тәрбиелегім келеді. Оған оқуыңды бітіргесін үйлен деп айтам, бірақ ол айтады, мен ой жоқ. Мен деген әлі
өзім деңгейіме жетуім керек, мен әзір үйленбеймін дейді, 30-ға дейін деп, 30-ың артық деймін, бір 25-26-та үйлен хотя бы деп. Отырмыз сөйтіп. Америкаға шақырып жатыр, барып. Енді 3 жыл оқысын дейді, біреу 6 жыл оқысын дейді, ондай оқығаннан кейін ол совсем елден кетіп қалады ғой. Деп өзіміз ойлаймыз. Сен 3 ай, 4 айында барып кел. Стажировкадан өт. Сосын барып келіп жүрерсің деп айтамыз. Енді оны келешек көрсетеді, бірақ ол бәлен жылдап шетелге кеткендер келмейді негізінде. Совсем кетіп қалғандар. Біздің өзім ойымша. Димаш әнші болмағанда кім болады? Мен елестете алмаймын, білмеймін. Ол өзі әншілік кішкентайынан әнші болды ғой, сол фортепиано, домбыра, бәрін тартады, ойнайды. Негізінен ол өз келешекте тек музыкант болам деп алдына қойды, соған сол бағытта келе жатыр. Енді басқанда істеймін десе істейді шығар, бірақ енді басқа мен ойламаппын оны қандай бағытта болады деп.